Отдай! Кому говорят, отдай! Устали гоняться за скидками? Лучшие скидки у нас. Ваша реклама со скидкой до 50% на телевидении, радио и в газете. Осенний сезон. Охота за скидками началась. 220-250-222-300. Ассаламу алейкум. Эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары. Сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Қазақстанды құтқарушылары қыс 2017 оқу жаттығуларын бастап кетті. Бұл жөнде Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігі Төтенше жағдайлар комитетінің баспасөз қызметі ақпарат таратты. Командалық штабтық оқу жаттығу кезінде азаматтық қорғаныс мемлекеттік жүйесі мен тұрғындардың қысқы мезгілде орын алуы ықтимал төтенше жағдайларға төтеп беру дайындығы пысықталады. Азаматтық қорғаныс қызметтері құрылымдарының іс-қимылдары тексеріледі. Ертеңге дейін жалғасатын оқу жаттығуда Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрі орынбасары Юрий Ильин Ақтөбедегі орталық штабтан басқарады. Бүгін Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармонияда қыс 2017 атты техникалар көрмесінің ашылу салтанаты өтті. Оған Ішкі істер министрлігі, Төтенше жағдайлар комитетінің өкілдері, құтқарушылар мен ұлттық ұлан қолбасшылығының қызметкерлері қатысты. Көрмеге еліміздің әр өңірінен 50-ге жуық компания өнімдерін алып келген. Жанардат қыздар қатады. Қаз-қатар тізілген мұна техникалар түрлі апаттармен күреске арналған. Мұндай заманауи құрал жабдықтар біздің өңірде жоқ. Сондықтан көрмені аралағандар әрбір техника туралы ақпаратты мұқият тыңдады. Спутниковые решения. Несколько вариантов. То есть это на автомобиль, он обеспечивает телефонной связи интернетом и раздает Wi-Fi. Мәселен, темірді жылдам кесуге арналған аппарат бар. Бұл құрал жол көлік оқиғалары кезінде аса қажет. Мыжылып қалған көлікшінен зардап шегушілерді шығару үшін темірді жылдам кесу арқылы уақыттан туға болады. Ондай кездерде әр секунд қымбат. Сондай-ақ адамның әр қадамын бақылап отыратын сағатта таптырмас құрал. Құны 200 мың теңге тұратын бұл қол сағатты таққан адам есінен танып қалса да немесе өзге де қауіп-қатерге душар болса, дереу орталыққа белгі береді. Әсіресе өрт сөндірушілерге және қауіпті операция кезінде тәртіп сақшыларына қажет. Әлемде аналогы жоқ және Ресей Федерациясында кейіннен қолданылып келе жатқан стрелец мониторинг жүйесін облыста енгізуге ұсынылады. Ал стандарттық өртке қарсы дауылмен салыстырғанда стрелец мониторинг жүйесі өзінің бойында өрт туралы автоматты хабарландыру және мониторинг функцияларын қамтиды. Мысалы, қолданыстағы жүйелерге қарағанда стрелец мониторинг өрт орын алған жағдайда өртке қарсы қызмет автоматты түрде хабарландырылады. Бұл өрт сөндіру есеп тобын шақыру уақытын 1 минутқа дейін қысқартады. Көрмеге Алматы, Батыс Қазақстан облысы, Қостанай, Астанадан қатысушылар келген. Ұсынылған техникалар Германия, Финляндия мен Ресей елдерінде құрастырылған. GPS бағыттаушылардың да сан алуан түрі бар мұнда. Мекен жайды анықтап жол көрсетіп қана қоймай, көліктегі жанармайды да дәл есептейді. То стандарт мониторинг дейтін GPS машиналарға қондыру себебі үлкен машиналарға сомен айынсамыз. Қандай мүмкіндік береді? Манағы мүмкіндік болғанда бүкіл манағы неге қондырамыз, жер бойынша мана қай жерде жүргені бәрі көрініп компьютерде анықтайды. Сосын манағы дуд дейтін бар, манағы солярканың манағы топливының қанша қалғанын, сосын қай жерде қалай манағы құйылып жатқан, ағызып жатқан бәрі көрініп. Құтқарушылардың міндеті адам шығынын болдырмау, тұрмыстағы өндірістегі қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Технология дамыған заманда тәртіп сақшылары мен құтқарушылардың жұмысын әлдеқайда жеңілдетуге болады. Оған мына көрмедегі құрал жабдықтар көмек. Көрмеге қойылған заттардың ішінде өртті сөндіру, суға батқандарды құтқару, боранды күні бағытын жоғалтқандарды табу сынды жұмыстарды жеңілдететін техникалар бар. Қазіргі мынау құтқарушылар болсын, әскер бөлімшелерінің қызметкерлері далада мысалы күзет жасаған кезде одан қарамастан мысалы қазір біздің акцентіміз қазір осы өртке қарсы құтқарушыларға қызметкерлерге арналған
осындай бір жаңа айда көрсетілген жабдықтар бар. Ол мысалы мынау белбеушіні киіп алады, мысалы ол қозғалмай қалса, мысалы, құлап қалса, аяқ тайып кетсе, мысалы, үстіне бір нәрсе құлап кетсе, сол кезде өзі қимылдаған кезде, анау оператор өзі көріп тұрады. Мысалы, 5 секунд ішінде адам қимылдамаса, уже дабыл береді. Жалпы алғанда көрмеге 100-ден астам заманауи құрылғы қойылды. Ал көрме қыс 2017 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу аясында ұйымдастырылып отыр. Жанар Датқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Көктемдегі су тасқынының алдын алуға болады. Ақтөбе су қоймасы қауіп-қатер жөнінде уақытылы хабарлайтын автоматтандырылған жүйемен қамтамасыз етілді. Қаражатты Қазақстандағы Еуропалық одақ өкілдігі берген. Бүгін Дастан іскерлік орталығында осы және тағы бір жоба таныстырылды. Әріптесім Гүлвира Сейтенова баяндайды. Біркен ұлттар ұйымы даму жөндегі бағдарламасының өкілдері ұсынып отырған екі жобаның бірі Ақтөбе су қоймасындағы заманауи технология. Автоматтандырылған жүйе ықтимал қауіп қатерлерді дер кезінде хабарлап, деректерді жинап, өңдеп, диспетчерлік пунктке тапсыруға мүмкіндік береді. Ақпарат бір мезетте төтенше жағдайлар департаментіне, әкімдікке және су шаруашылығы мекемесіне түседі. Бөгетке қондырылған датчиктер мен индикаторлар су деңгейінің жоғарылағанын немесе қысым артқанын ескертеді. Сөйтіп табиғи техногенді қатерлерді бақылай отырып, су тасқынның алдын алуға болады. Қазіргі таңда Евросоюз жобалық сметалық қаражатқа 25 миллион теңге ақша бөлініп, оның есебінен 170 миллион теңгеге уже дабыл қағатын сиренасы бар. Бүкіл мониторинг, бүкіл автоматизация соның бәрін салып беріп, іске асырып, бүгін соны тұсау көсері болады. Екінші жоба Қарғалы бөгетінде жүзеге асырылмақ. Жоба бойынша Қарғалы су қоймасында шағын су электр станциясын салу көзделеді. Сондай-ақ бөгет жанынан жылыжай ашып, пайда табуға болады, дейді жобаның бас инженері Эрнест Гисин. Жобаның техникалық-экономикалық негіздемесі дайын, енді бұған инвестор іздеп жатыр. Су қоймаларындағы суды тек жерді суару үшін ғана емес, басқа мақсаттарға да тиімді пайдалану керек. Біз су ресурстарын кешенді пайдалануды ойластырдық. Мәселен, бөгеттің маңында демалыс орындарын ашуға болады. Тоғанда балық өсіріп, одан да кәсіп жасауға болады. Біздің облыста қазір 11 ірі су қоймасы бар. Оның үшеуі республика меншігінде, жетеуі жекенің қолында, біреуі коммуналдық су қойма. Қазір су шаруашылығы кәсіпорны олардың санын көбейтпек. Су шаруашылығын дамыту үшін және ана арашаймыз емле дейміз, соларды көбейту үшін тағы да бір 10 су қоймасының жобасын біз техникалық, экономикалық негіздемесін су комитеті ресурстары арқылы уже бастап кеттік. Бұйыртса келесі жылы осы техникалық, экономикалық негіздемені алып, өкіметтен арғарай инвест проект дайындауға жағдай жасаймыз. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік. 66 пәтерге қала бойынша үй кезегінде тұрғандардан құжаттар қабылданады. Бұл пәтерлер Батыс 2, Кірпішті 11-ші ықшам аудандары мен Маресов көшесіндегі көп қатарлы тұрғын үйлерден. Құжаттар электронды түрде қабылданады. Қазақстан ипотекалық компаниясы арқылы берілетін пәтерлерге көп балалы отбасылар, жетім немесе ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалар, мемлекеттік және әскери қызметкерлер, бір мен екінші топтағы мүгедектер, толық емес отбасылар және шекарасы келген қандастарымыз өтініш бере алады. Арыздар ЕГОВ портал арқылы кезектегі тұрған азаматтардан алынады. 24 қарашан айының аралығында кезектегі тұрған азаматтар осы пәтерге арыз электронды түрде бере алады. ЕГОВ порталға кіріп, осы электронды қолтаңбаны қолданып, электронды түрде арыз алынады. Көрсетілген күндері кезектегі тұрған азаматтар өзіне ұнайтын ықшам ауданды бір ма, екі ма, үш бөлме пәтерді таңдалып, енді бағасын айтсақ 921 теңге және 923 теңге жалдамалы шаршы метр. Өтініш беру үшін халыққа қызмет көрсету орталығына барып, электронда сандық қолтаңба алуыңыз шарт. Өтініштер электронды үкімет порталындағы жылжымайтын мүлік бөлігінде қабылданады. Өзіңізбен бірге балаларыңыздың туу туралы куәлігін, неке қию туралы куәлікті ала барғаныңыз жөн. Азаматтардың төлем қабілеттері тексеріледі. Қазір қалада 21 мың адам үй кезегінде тұр.
Теміржол вокзалы маңындағы 8-ші Наурыз көшесінде жарық та, жол да жоқ. Езілген балшық пен нәжіс араласқан су кешіп жүр. Бұл ауданда тұрақты мекені жоқ жандармен ішімдік ішкендер көп жүреді. Нөмірі 18-ші А үйдің тұрғындары балаларының өмірі үшін алаңдайды. Бүгін тұрғындар шағымдарын айтты. Әріптесім Әсел Сәлима біліп қайтты. 9 жолдың торабы болған теміржол вокзалы аудандағы 8-ші Наурыз көшесінің тұрғындары шеше алмай жүрген мәселе көп. Номер 18-ші А үй тұрғындарының алды мұнда 30 жыл бұрын көшіп келген. Содан бері көп қабатты үйдің алдында жол салынып жары орнатылмаған. Көктем мен күзде нәжіс араласқан су мен балшық кешеді. Себебі баспананың айналасында тұрақты мекен жоқ жандар көп жүреді. Бақылап жатқан ешкім жоқ. Бізге мынаған свет қойса екен, балдарға школға неге баруға жол жоқ, қане жерді көрдіңіз ғой, қап қараңғы. Вот, жүре алмайсың. Кеше өзім 8:30 жерден келаттым бір садақанан. Ана жерде қап қара екі кісі келатыр. Ал біреу әрде, біреу мына үйде бар, вообще қараңғы. Қорқасың. Әкімшіліктен бір адамды бекітсе, осы жақты контрольдап қарап жүрсе, мысалы, кафесі бар ма? Деген қанша метр жауап береді олар деген. Сол жерді сәндеу керек, сол жерді асфальттасын, қарасын. Я, ешкім арт жағына да, алдына да, артына да қарамайды. Ана жерден деген маста жатады, жаңағы туалетке де отырады деген бұрылысқа тек. Өте алмаймыз ана жерде. Түнде қараңғыда тағы да өте алмаймыз, қорқамыз. Вокзал маңында орналасқан дәмханалардың алды күндіз-түні ішімдік ішкендерден арылмайды. Тұрғындар балаларының өміріне алаңдаулы. Оған себеп те жоқ емес. Өткен айда дәл осы үйдің 16 жастағы тұрғынын белгісіз ер адам зорламақ болған. Таңда сабаққа шыққан қызды үйінің жанында біреу басынан ұрып құлатқан. Абырой болғанда құрбысының інісі келіп құтқарып қалыпты. Оқиғадан кейін тұрғындардың үрейі арта түскен. Үйдің айналасына бейнекамера орнатуды талап етеді. 8 март көшеде мен 2000 жылдан тұрам. Вот. Осы көшеде свет өмірде жоқ. Бұл көшеде деген бұрыннан айтады криминальный дейді. Шынымен криминальный район. Төбелес ана колледжден келатқан балдар, жындар өзі колледжден балдар, үйдің артына жиналады. Вот. Сосын разборка болады. Милиция келіп болмайды. Участковый вообще көрмейміз. Кімкен келді бір рет участковый. Мен собрание ашам, мен сендер көрсетемін деді. Аулақ бір собрание да жоқ, дымда жоқ, содан бері жоқ. Номері 18-ші А үйде 100 пәтер бар. Тұрғындардың арасында пәтер жалдаушылары көп. Баспана елек тұтынушылар кооперативіне қарайды. Көше тұрғындары кооператив жұмысына наразы. Дегенмен кооператив төрағасы Жұмасейт Елубаев мәселелермен қалалық әкімдікке бірнеше рет барғанын айтады. Алайда нәтиже жоқ. Жарық пен жаяу жүргіншілер жолын салуға қолым қысқа деп отыр. Освещение вот сол 8 мартқа керек. Өткен организовать етпесе ол столбаға шығып, бізде доступ жоқ столбаға шығып, или что-то фонари повешен. Бізде жоқ ондай доступ. Бізде ондай не, рұқсат жоқ бізде. А если акимат ұйымдастырса, пожалуйста. Мы тоже біз қарсы емеспіз, конечно. Освещение он вот мен вот 2004-тен бері осы кескада келе жатырмын. 8 март вообще совсем түнде невозможно ходить. Мы ключом, фонарем ходим, а так опасно. 18-ан айттық, жаздық. И теміржол светке де обращались. Теміржол свет говорит, это теміржол свет айтады, пожалуйста, жильцы пусть собирают деньги. Мы повешим этот фонари сами сделаем. Платном основном, а жильцы не хотят. Пуск, почему акимат не делает? Или вы сделаете, говорит, я как я. Ал қалалық әкімдік мамандарының сөзінше, жаяу жүргіншілер жолы бюджеттен қаржы артылып жатса ғана салынуы мүмкін. Бірақ әзірге жоспарда жоқ. Ал номері 1-ші басқарушы компания жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Талғат Қибаштың сөзінше, көшеге жарық жүргізілген, бірақ жарық шамдар істен шығыпты. Бүгінге дейін жөндеуге жауапты мамандардың қолдары тимеген. Дегенмен осы аптаның соңында басқарушы компанияның директоры қасына қалалық бөлім мамандарын ертіп, тұрғындармен кездеседі. 8 март көшесінің бойында тұратын адамдармен осы демалыста біз жиналыс өткіземіз. Ол жиналыста көтерген сұрақтарымыз жарықтандыру мәселесі. Көшенің жарығын ЖКХ осы жақын уақытта шешеді. Столбыларды орнатылған, сол столбыларға лампаларды қондырады да, сол бойынша шешіледі көшенің жарықтандыруы. Ал үйдің ішіндегі дворлардың жарықтандыру. Ол мәселен сол жиналыста көтереміз. Өйткені КСК-ның өз мойнына алып сол жұмыстарды жасау керек. Өйткені ол жарықтандыру адамдардың ай сайын төленетін ақшасына жасалу керек. Айта кетейік, көп қабатты тұрғын үйдің алдын жарықтандыру жұмыстары тұрғындардан жиналған қаржыға жасалады. Әсел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.
Қалада бүгін тұрақ алдын алу шарасы аяқталды. Полиция қызметкерлері аулада көше бойында көліктерін ретсіз тастап кеткен жүргізушілерді анықтап айыппұл салды. Бір аптаның ішінде 200-ге тарта әкімшілік құқық бұзушылық тіркелген. Әріптесім жалғастырады. Қалада ретсіз қойылған көлікті кез келген жерден көруге болады. Мәселен, электрон дүкенінің маңы көліктердің жаяу адамдарында жүретін жолы бір. Бұл жерге негізінде адамдар көп жүретін жер, сосын удобство жағдай жоқ, сондықтан да кейбіреулер машиналарын қояды. Бірақ дегенменде бұл жерлерге машиналарын қоймау керек сияқты. Өйткен себебі біздің қазіргі жол жүргізуші мына шоферларымыздың этикасы жоқ көбіне. Қалай біз солай тіпті адам жүретін тротуарға машиналарын қойып кетеді, адамдар су ішіп жүруге дейін барып тұр. Сондықтан қоймау керек деп ойлаймын мен. Өзің тұрасын жер болу керек қой машинаның. Тұрақты жер болу керек, адам жүресінің жолыменен олар жүрмеу керек қол. Тұрады енді сол машина көптігіне байланысы кезеген жерге тұрады. Адамдардың жүресінің жолы жоқ, даже басып кетесір айтты адамдар. Приходится обижать, бывает коляска не помещается в проезде. Әсіресе бала арбасымен жүргенде өте ыңғайсыз. Тротуарда тұрған көлікті айналып өтеміз. Кейде арба сыймай қалады. Мұның бәрі тұрақтардың тапшылығынан. Тұрақ көп салу керек. Қыздар да машина, шал да машина, кемпір де машина айдаймыз қазір. Сондықтан тұрақ көп болу керек, конечно. Көп қабатты үйлердің аулаларында тәртіп тіпті жоқ. Көліктердің жүргізушілері темір тұлпарларын көзі түскен жерге қалдырады. Ондай жерге стараемся қоймауға. Я просто нарада машиналардың бәрі тұрғасын мен де қойдым. Ну, знак жоқ. По правилам дорожного движения можно заезжать на тротуар. Негізі жолда жүру ережесінде дүкенге товар жеткізуші көліктерге тротуармен жүруге рұқсат берілген. Біз ереже бұзып тұрған жоқпыз. Ал мына жер тар болғандықтан көлігімді бұру үшін тротуармен жүруге тура келді. Тұрақтар жоқ, ал тұраққа тұрмағаның үшін жазалайтын заң бар. Қарашаның 2-сінен 9-ына дейін жол инспекторлары қалада тұрақ акциясын жариялады. Аулаларда көшелердің бойында бей-береке тұрған көліктердің иелеріне айыппұл салынды. Было выявлено около 2000 административных правонарушений. Желдер алдын алу шарасы кезінде полиция қызметкерлері 200-ге тарта құқық бұзушылықты анықтады. 40 жүргізуші қаланың көркіне нұқсан келтірген үшін, 52-сі аулаларда көлікпен тоқтау және көлікті қою ережелерін бұзған үшін, тағы 44 адам көлікті мас күйінде басқарған үшін жауапқа тартылды. Бүгін бұл акция аяқталды, енді қауіпсіз жол шарасы басталды. Қарашаның 11-іне дейін жолдағы қозғалыс полиция инспекторларының жіті бақылауында болады. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік. Көлік салығында уақытылы төлеңіз. Кері жағдайда қарыздың 25%-ның құрайтын сомаға айыппұл салынады. Биыл 18 мыңға жуық ақтөбелік жүргізуші міндетті мемлекеттік салықты төлемеген. 140 миллион теңге көлемінде қарыз жиналып қалған. Салық төлеушілердің назарына жеке мүлік және жер салығының мерзімі 2017 жылдың салығын келесі жылы 2018-і 1-ші қазанға дейін төленеді. Ал көлік салығының мерзімі бұрынғыдай 31-ші желтоқсанға дейін қалады. 12 мың адамнан жоғары салық төлеушінің көлік салығынан қарызы бар. Бүгін қалалық мемлекеттік кірістер басқармасында ашық есік күні өтті. Сала мамандары тұрғындарға салық заңнамасына қатысты кеңестер берді. Жыл сайын автокөлік тізгіндеген азаматтардың қатары көбейіп келеді. Мамандардың айтуынша, олардың арасында көлік салығынан жалтаратындары жетерлік. Тәуліктің түнгі жаңалықтары осымен тәмам, барымыздың берекесін берсін.